Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандылықтар елбасы атына хат жазып қол жинауда. Кеншілер шаһарының тұрғындары физика пәнінің мұғалімі Юрий Пакты ақтап шығуды талап етуде. Қаламызда тағы да асфальт төсеніші опырылып түсті. Биылдыққа тіркелген бұл үшінші факті. Қарағанды облысында жыл басынан бері жылыту маусымы барысында 1206 өрт оқиғасы тіркелді. Тілсіз жаудан 23 адам қаза тауып, 52 тұрғын түрлі деңгейлі жарақат алған. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Ұстаз кінәлі емес. Дәл осындай хэштег арқылы қарағандылықтар терроризм жайлы жалған ақпарат таратты деп айыпталып, сотталған физика пәнінің мұғалімі Юрий Пакқа қолдау көрсетуде. Ал оқушылар болса, мектеп мұғалімі туралы бейне жазбалар түсіріп, әлеуметтік желілерде таратуда. Еске сала кетейік, Юрий Пактың тағдырына алаңдаған мектеп оқушылары мен ата-аналары сот залына да келген болатын. Нөмір 68-ші мектептің мұғалімі Юрий Пактың бас бостандығынан айырылғандығы туралы ақпарат ғаламторда көпшіліктің толқынысын тудырды. Сот ұстазға тым қатал үкім шығарды деген жүздеген астам ғаламтор қолданушылары ортақ хэштег арқылы өз ойларын білдіруде. Бірінші жылдық тәжірибесі бар физика пәнінің мұғаліміне оқушылармен қатар ата-аналар да қолдау білдіруде. Ғаламторда ұстаз атын ақтап шығу мақсатында петицияға қол жиналып, белсенділері елбасының атына хат жолдауды да жоспарлап отыр. Оқушылар болса бейне жазбалар түсіріп, ұстаздарын ақтап шығуды өтінуде. Мы верим в то, что Юрий Дмитриевич оправдает, потому что мы с ним, весь наш класс, мы все верим в него. Мы все верим в то, что он не виновен, мы все с ним. Қолдау сөздері мен соттың шешіміне қатысты пікірлер ғаламторда көптеп кездеседі. Бұл жазбаларды сотталушының таныстарымен қатар Юрий Пакты танымайтын адамдар да қалдыруда. Ал шәкірттері болса, ұстаздарымен бірге өткізген мектеп өмірінің қызықты бейне жазбаларын әлеуметтік желілерде таратуда. Спасибо. Еще раз всем вместе с вами большое спасибо. Вы знаете, где Даша? Вы знаете, 10 Б. Я сидел так думал, у меня была такая мысль. День учителя хорош чем? Тем, что всегда учителей поздравляют, да? Я такой подумал, хорошо, когда поздравляют. Вам нравится, когда поздравляют? Мне нравится, когда поздравляют, да. Я решил вас тоже поздравить с Днем Учителя. Ну, насколько смог. Я можно вот так высыплю сюда гору, небольшой шкаф, вы разберете по одной. Юрий Пак оқушыларына сот залында да анасын жерлегенде де қолдау жасағандар үшін алғыс айтқан болатын. Петицияға қолдау көрсетушілердің қатары сағат сайын артып келеді. Ғаламтор қолданушылары өз өтініштері ел президенттеріне дейін жеткенін қалайды. Я верю, что ее смерть не просто так. Я верю, что матери платят за жизнь детей. Ну, так иногда надо. Так что от нее особое спасибо. Ей сейчас хорошо, ей сейчас лучше, чем мне. Она уже с Богом и не мучается там. А нам еще пройти чуть-чуть осталось. Сот шешімі әлі ресми түрде заңды күшіне енген жоқ. Юрий Пактың қорғаушысы апелляциялық шағым түсірмек ниетте. Мектеп ұстазының ендігі тағдырын апелляциялық алқа мүшелері шешетін болады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда тағы да асфальт төсеніші опырылып түсті. Жыл басынан бері бұл үшінші жол төсенішінің бүгу фактісі. Алғашқы екі жағдай қаламыздың орталығымен оңтүстік шығысында орын алған болатын. Бұл жолы Төлепов көшесінің бойындағы асфальтты жолда үлкен шұңқыр пайда болды. Бүгінде коммуналдық мекеме қызметкерлері қауіпті аумақты қоршап тастады. Асфальт төсенішінің опырылуы су құбыры құдығын маңында орын алды. Кенеттен пайда болған шұңқырдың іші аз уақыт ішінде ақ суға толып үлгерді. Қауіпті аумаққа айналып өту белгісі қойылды. Нәтижесінде көлік жүргізушілер үшін онсыз да тар жол одан сайын кішірейе түсті. Мы сейчас поставим здесь знак, чтобы... Ешкім бұл шұңқырға түсіп кетпес үшін біз қазір осы жерге белгі қоямыз және осы жерді бақылайтын ұйымға хабар беретін боламыз.
Төлепов көшесін 13-ші үйіман айында су құбыры құдығы орнатылған. Ол су ағар темір бетонды жабын тақтасын тозуын нәтижесінде отыра бастаған. Сол себепті жол төсеніші ішке құлаған. Бүгінде бұл су құбырын қолданыстағы желісі Төлепов, Бейбітшілік Гүлзары, Жартылай Нүркен Әбдіров даңғылы мен Әлиханов көшелерін сумен қамтамасыз етеді. Қазіргі уақытта бұл құдықты жаңа құдықпен ауыстыру, жаңа құдық орнату бойынша жұмыс жасау мүмкін емес. Себебі Төлеп көшесі арқылы қоғамдық көлік жүреді, ал Ленин көшесі автокөлік қозғалысы үшін уақытша жабық. Ленин көшесі ашылғаннан кейін коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі Қарағанды су бригадасына рұқсат береді. Содан кейін Төлеп көшесі автожолында жаңа құдық орнатылады. Қала ішіндегі жол төсеніштерінің опырылуы жұртты дүрліктірді. Бұлай жалғаса берсе қаламыздың кәріз суының астында қалмасына кім кепіл? Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде далалық таза бұлақтар сарқылған, суаттарды мал таптап қараусыз қалғандықтан тұщы су көздерінің жойылып кетуіне дейін жеткен. Қарағанды өңірі жартылай шөлейтті аймақ болғандықтан табиғи ауыз су да тапшы. Шет аудандық шаруа қожалықтар қауымдастығының төрағасы Тілеу Қабыл Есенбекұлы бұл мәселені бірнеше жылдан бері көтеріп жүр. Биылғы жылы қауымдастық төрағасы ауыл айналасындағы бұлақтарды ретке келтіріп, Біріккен ұлттар ұйымы мен Еуроодақ тағайындаған грантты ұтып алды. Тілеу Қабыл Есенбекұлының жеке шаруа қожалығы бар, кәсіпкер. Өзі аудандық шаруа қожалықтарының төрағасы. Кәсіпкер Ақсуайұлы ауылының айналасында 10 тұщы су көзін қамқорлық қалған. Еріктілердің көмегімен бұлақтарды тазалап, айналасын қоршаған. Бүгінде 3 бұлақты жөндеп бітіріпті. Аймағымызда бағдарлама бойынша жалғыз өзінің жобасы қолдауға ие болып, халықаралық ұйымдардың 40,000 ақш доллары көлемінде грантты ұтып алған. Бұл жоба 4 жыл бұрын жасалғанмен, енді ғана қаржы бөлініп қолға алынуда. Келесі жылдың қараша айына дейін тиісті жұмыстарды аяқтауға жетті. Қалған бұлақтарды біз ревизия жасап, біздің консультант жігіт бар, аралап жүріп, осы 10 шақты бұлақты таңдап алғанбыз. Соның осы бірінші бұлағы. Қазір енді бұны қазір 600-дей адам су ішеді, 100 семьядан артық. Біріккен ұлттар ұйымы мен Еуроодақтың жасыл экономиканы дамыту және су ресурстарын тиімді пайдалану аясында біріккен жоба Қазақстанда 2015 жылдан бастап енгізіле бастады. Жасыл экономика үлгісіне өтуде Қазақстанды қолдау бірлескен жобасына 7 миллион 100 мың евро бөлінген. Оның ішінде шағын жобаларды жергілікті елді мекендерде жүзеге асыруға 600 мың евро берілмек. Қазақстанда 14 грант бойынша тиісті жұмыстар атқарылмақ. Қарағандыда жаңбыр суын пайдаланатын 2 жылыжай ашылып, тамшылатып суару жүйесі де қолданылуда. Содан кейін мына жерге мал да бәрі де осы жерге жайылып жүрген. Бұл баяғыдан Жақсы Жәкеңнің бұлағы болған бұл жер. Сол жерден су өзімен өзі шығып жатқан. Бірақ жан жағы лас болып, адамдар келгенде ондай удобство болмаған. Әр үйде су келген, водопровод толықтай қамтылған бұл жақта. Бірақ та ауыз суды өздеріне таза суды, өші тұщы су ең жақсы дәмді суды үшеден шеді. Тілеу Қабыл Есенбекұлының бастамасымен тазартып, ретке келтірген бұлақтарынан аудан тұрғындарымен қоса жолаушылап келгендер де тұщы су алып кетеді екен. Табиғат жанашырының пікірінше, бүгінде бұлақтар қараусыз қалды. Оған қоса артезиан құдықтарынан құбырлар тартылғандықтан шағын тұщы су көздері құрғап қалған. Сондықтан үлкен бұлақтарды мемлекет өз қамқорлығына алып, тұщы су көздерін сақтап қалуға жергілікті тұрғындар да атсалысуы тиіс дейді кәсіпкер. Жаңабек Нарып, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Аймағымызда өзге қызметтерге ауысқан мәслихат депутаттарының орнына жаңа халық қалаулылары сайланбақ. Сайлау қазанның 30-ына белгіленген. Бүгінде 22 үміткер өз кандидатураларын ұсынған. Бұл мәселелер облыстық сайлау комиссиясы өткізген брифингте мәлім болды. Бүгінге дейін 23 кандидат сайлауға түсіп тіркеу аяқталған. Біреуі денсаулығына байланысты ұсынысын қайтып алған екен. Депутаттық бір орынға орташа есеппен 3 адамнан таласады. Үміткерлердің орташа жасы 40-тың айналасында. Олар үгіт-насихат жұмыстарын қазанның 5-нен бастап 28-іне дейін жүргізбек. Нөмірі 9-шы сайлау округі бойынша Қарағанды облыстық мәслихатына, 9-шы 24-28-30 сайлау округтері бойынша Қарағанды қалалық мәслихатына, нөмірінші 10 сайлау округі бойынша Қаражал қалалық мәслихатына, нөмірі 8 Саршыған сайлау округі бойынша Ақтоғай аудандық мәслихатына кеткен депутаттардың орнына сайлау өткізуді белгіледі.
Сайлауға түсетін депутаттардың тізімімен қазанның 15-ні дейін толық танысуға болады. Өңіріміздегі 3 елді мекеннің 7 учаскесінде сайлау өткізіледі. 44 сайлау комиссиясы жұмыс істейді. Үміткерлердің тізімін сайлау учаскелерінен білуге болады. Жаңа сайланған депутаттардың есімдері қазанның 30-ында белгілі болмақ. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сәтбаев қаласы діни экстремизммен аты шыққан қала. Бүгінде қалада үгіт-насихат тобы жұмыс істейді. Арнайы орталық қызмет атқарып, жастармен кеңес өткізеді. Оқу орындарында жасөспірімдермен және қала тұрғындарына психолог, теолог, имамдар түрлі шаралар ұйымдастыруда. Сәтбаев қаласының әкімі Асқар Ыдырысов коммуникациялық орталықта аймақтағы журналистермен кездесіп, қаладағы атқарылып жатқан мәселелер жайында айтып берді. Сәтбаевта терроризмнің алдын алу мақсатында профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Қала әкімі Асқар Ыдырысов мәселені ашып түсіндіріп берді. Шаһар басшысы қалада теріс ағымдағы топтардың бар екенін жасырып отырған жоқ. Бізде орталығымыз бар. Орталықтың ішінде теологтар бар, психологтар бар. Жұмыс істейтін осы категориямен. Тағы да Ақниет деген общественный фонд бар. Сонымен бірге брошюра, буклет шығарамыз, коммунальный квитанцияда оны да пайдаланамыз, сонысы барлық ақпаратты береміз. Әкімнің пікірінше, жастар тобы мен теологтар қажетті шаралар атқарады. Олар семинарлар, дөңгелек үстелдер өткізеді. Тіптен радикалдардың үйіне барып, жұмыс істейтін кездерде кездеседі. Сонымен қатар Сәтбаев қалалық әкімдігінің сайтында тұрғындардың электр энергиясына екі компанияға төлем төлеу бойынша дау туындаған. Бүгінде қоғамдық кеңес құрылып, бұл мәселе де біртіндеп шешілмек. Қазэнергоцентр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жезқазған жылу беру компаниясына қарағанда жылу энергиясына аздаған төлемге келісетінін мәлімдеген. Одан халық барып қазэнергоцентрге ауысады. Екі ортада халық екі квитанцияға төлеуге мәжбүр болған. Біз қоғамдық кеңес құрып, Нұр Отан партиясы мен кәсіпкерлер палатасымен мәселенің шешілуіне ықпал жасадық. Электр энергиясына төлем төлеуге байланысты даулар тек Сәтбаевта болып жатқан жоқ деп ақталды әкім. Ондай жағдайлар Жезқазған қаласында да болған. Бүгінде ол компания халықпен есептесіп жатыр. Ал келіспеушіліктер болса сот арқылы шешілмек. Сонымен қатар шенеунік медицина мамандар жетіспейтіндіктен жас мамандарға қандай көмек жасалатын жайындағы сұрақтарға да жауап берді. Ол да 5 специалист келсе, биыл 13 маманды біз алып келдік. Сонымен біраз шаруа шешілді. Аспана жағында, оны тарасып жатырмыз қазір, соз пакеттейміз ғой. Оны бәрін қамтимыз. Сәтбаевта кейінгі кезде әкімшілік тәртіп бұзушылық көбейе түскен. Ағымдағы жылы 5000 адам айып төлеген. Оған қоса бақылау жұмыстар қатаң жолға қойылған. Шара аясында 19 құқық бұзу жағдайы анықталды. Дегенмен қылмыстық істер 22%-ға азайып отыр дейді Сәтбаев қаласының әкімі. Жаңабек Нарып, Жасұлан Бақылбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазан айынан бастап облысымыздың жаңа жылу маусымы басталды. Пәтерлерге жылу орталықтары қызмет көрсетсе, жеке сектор тұрғындары пеш жаға бастады. Әдеттегідей жылу маусымында пеш пен үй жылытудың қауіпсіздік ережелерін сақтамаудың кесірінен өрт оқиғаларының саны да артады. Мәселен, өткен жылы 1206 өрт оқиғасы тіркеліп, 23 адам қаза тапқан. Пеш жағатын тұрғындар қарапайым сақтық ережелерін ескермейді. Мәселен, пеш құдықтарын дұрыс тазаламай, нәтижесінде иіс тию себебінен қаза тапқандардың саны өсуде. Жыл басынан тіркелген өрт оқиғаларынан тұрғындар 74 миллион 420 теңге көлемінде материалдық шығынға ұшыраған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жылу маусым басында арнайы жиын өткізіп, тұрғындарға сақтық ережелерін тағы бір мәрте қайталап түсіндірді. Біз тұрғындарға ағаш көмір секілді қатты отынды қалай сақтау керек екендігін түсіндіреміз. Жылытқыш құралдарын қалай пайдалану керектігін де көрсетеміз. Пеш жағатын секторларда жылу маусымы барысында жұмысымызды барынша күшейтеміз. Тілсіз жаудың алдын алу үшін қолымыздан келген барлық шараларды жасауға тырысамыз. Пештен бөлек жеке үйлерде газ баллондарды дұрыс пайдаланбау мен тоқ көздері мен тораптарындағы ашық сымдардың кесірінен де жиі қызыл жалын тұтанып жатады. Сол себепті де төтеншіліктер қала тұрғындарына өз електерінде өрт қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қырағылықпен қарауға кеңес берді. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде қаламыздағы облыстық перинатальды орталығында болашақ аналарға баланы емізу мен күту жолдары жөнінде шеберлік сабағы өткізілді. Жүкті әйелдерге емізудің пайдасы туралы айтылып, оның дұрыс жолдары түсіндірілді. Тренингті жоғары дәрежелі дәрігерлер жүргізді.
Аталмыш шара «Саламатты Қазақстан» бағдарламасы аясында өткізіліп отыр. Бала отбасының берекесі, жарық дүниеге келген сәбидің күтімі оны өмірін алғашқы күннен басталады. Жаңа туған нәресте үшін ана сүтінің маңызы зор. Себебі оның құрамында нәрестенің дені сау әрі күшті болып өсуіне қажетті нәрлі заттардың барлығы бар. Сондықтан барлық жаңа босанған аналар бала емізуі тиіс. Бірақ көп жағдайда жас аналар емізудің де өз ережелері барын біле бермей жатады. В этом аспекте я обучила мам. Мен аналарды баланы дұрыс емізуге, дұрыс ұстауға үйреттім. Сәбиді емізгенде дұрыс ұстау, нәрестенің толық қанды тамақтануына септігін тигізеді. Сондықтан оны әр ана білу керек. Сонымен қатар баланың туылғанының алғашқы күнінен бастап не істеу керектігін де көрсеттік. Жүктіліктің соңғы айында болашағанада сарыуызды жабысқақ сүт бөлінеді. Жаңа туылған нәресте бұл майға өте мұқтаж. Сондықтан аталмыш сұйықтықты бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы сәбилердің басты тамақ ретінде ұсынады. Жас ана бала емізуді нәресте туылғаннан кейін бір сағаттан соң бастауы керек. Ана сүтінің құрамы емізген кезде өзгеріп отырады. Алдымен шыққан сүттен гөрі бірнеше минуттан кейін шыға бастайтын сүт майлырақ болады. Сондықтан баланы көбірек емізу керек. Олай істемесе бала жылап, мазастанатын болады. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы сәбиді 6 айына дейін тек қана ана сүтімен тамақтандыруға кеңес береді. Кейін әртүрлі қоспалар мен емізуді 2-3 жасына дейін жалғастырса болады. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде көмір қабатынан метан игеру мәселелері талқыланды. Отырысқа елімізбен қатар Ресей және Америка құрама штаттары және басқа да мемлекеттердің мамандары қатысты. Метан көмір кеніштеріндегі кеншілердің өмірі үшін өте қауіпті газ. Қарағандының көмір бассейндерінде метан қауіптілігі аса жоғары екендігі бұрыннан бері белгілі. Алайда бұл газ энергетика саласы үшін аса бағалы өнім болып табылады. Дегенмен оны көмір қабаттарынан өндіріп алу оңай шаруа емес. Метанды тиімді жолмен игеру және оны көмір шахталарында пайдалану бойынша алдыңғы қатарлы практика тақырыбындағы дөңгелек үстел Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде өтті. Ғылыми отырысты аталмыш білім ордасының ғимаратында өткізу кездесу соқтық емес. Мұнда арнайы метандық энергетика зертханасы жұмыс жасайды. Метан мәселелерін аталмыш білім ордасы жарты жылдан астам уақыт бойы зерттеп келеді. Біздің университетте жоғары білікті профессорлар жұмыс жасайды. Олардың ішінде шахталардағы метан газын игеріп, оны пайдаға асыру мәселелерін көтеріп жүргендер де бар. Шараның басты мақсаты аталмыш салада еңбек ететін қазақстандық мамандарға шахта газын өндірудегі халықаралық тәжірибемен танысу мүмкіндігін туғызу. Сол себепті ғылыми отырысқа Ресей, Украина, Ұлыбритания, Мексика мен Америка құрама штаттарының мамандары шақыртылған. Извлечение метана, улавливание его и использование в благих целях, то есть, например, для использования, для выработки электроэнергии. И самое главное, обеспечить безопасность в угольных шахтах, чтобы шахтеры, которые работают там каждый день, приходили домой целыми и невредимыми. Көмір қабаттарынан метан өндіру бұл кеніштердегі қауіпсіздік деңгейін арттырумен қатар газды электр энергиясына саласына пайдалануға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек жиын барысында қарағандылық мамандар халықаралық сарапшылармен бірге Қарағандыдағы көмір кеніштерінде тау-кен жұмыстары барысында орын алатын басқа да өзекті мәселелерді талқылады. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісіктеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.